Биыл мемлекет әлемдегі қаржы дағдарысына қарамастан ауыл шаруашылығын қолдауға 200 миллиард теңгеден артық қаражат бөліп отыр. Бұл туралы мәжіліс депутаты Нұртай Саблянов Шығыс Қазақстан облысы Үржар аудандағы шаруалармен кездесуінде мәлімдеді. Аудандағы егістік жұмыстары қазір қарқынды жүруде. Оған облыстық ауыл шаруашылығы басқармасы жеңілдетілген бағамен 3000 тоннаға жуық дизельдік отын бөлген. Барқытбел тауының етегінде орналасқан Үржар ауданының жалпы жер аумағы 2 миллион 341 мың гектар жерді алып жатыр. Мұнда 2000-ға жуық шаруа қожалығы бар. Аудан облысына ауыл шаруашылығы өнімдерінің 10% немесе 30 миллиард теңгенің тауарларын өндіреді. Қазір мұнда көктемгі жер жырту жұмыстары аяқталып, тұқым себу жұмыстары қарқын алуда. Жерге күтім керек. Жерге салмасақ, онда өнім бермейді. Оны анамызды күтеміз. Үйткені күзде жыртамыз, көктемде ылғал сақтаймыз. Сонан кейін үкімет арқылы гербицидтер аламыз, соны саламыз, амфо саламыз, жерге береміз. Үйткені жерге бермесек, жерге бізге ешнәрсе бермейді. Мамырбек Қарашаевтың шаруа қожалығы 1996 жылы ашылған. 7200 гектар жері бар, егін салып мал өсіреді. Аяғымызда нық тұрып кету үшін мемлекет қолдауын аяған жоқ. Субсидия, техника жаңалауға бөлінген қаржы, тыңайтқыштарға көмек жыл сайын беріледі. Биыл италиялық тұқым себу машинасы мен түркиялық күнбағыс тұқымын алып, өнім көлемін 2 есеге арттыруды жоспарлап отыр екен. Бухгалтер маманы келді, зоотехник маманы келді, соның бәрін алып міне. Үйге бір-бір баспана алып бердік ауылдан. Семья жағдайын көтеріп бердік. Тек қана жұмыс астында машина алып бердік. Сондай тірліктерде сондай көмек жасап отырмыз. Елде болса ерінге тиет демекші. Шаруашылықтың жетістігі ауылдағы 112 адамның отбасына игі әсер етуде. Туған елге жаңа спорт кешені, мешіт, мәдениет үйі сияқты нысандар салып бердік дейді қожалық жетекшісі. Ал осы өңірге жұмыс сапарымен келген мәжіліс депутаты Нұртай Сабилянов әлемдегі қаржы дағдарысына қарамастан мемлекет агробизнес 2020 бағдарламасын одан әрі қаржыландыра беретінін айтып, жерімген шаруаларды қуантып тастады. 200 миллиардтан артық қаражат осы бағдарламаға бөлінді. Енді осыны дұрыс тиімді осы ауыл шаруашылығын дамытатындай шаруа қожалықтары алатындай қып біз жасауымыз керек. Жалпы бұрын бізде егін еккендер оның көлеміне байланысты алатын болса, енді шығарған өніміне байланысты субсидия берілетін болады. Ал Мамырбек Қарашайтын шаруашылығында қас қарайғанша дамылсыз тірлік жалғасуда. Өйткені көктемнің әрбір күні азық дейді шаруалар. Асқарбек Қазанға Болат Көкенайұлы, 24 кезет, Шығыс Қазақстан облысы.